был поединок, отправив в нокаут Рахиля Мамадли. Если вы помните, тогда этот поединок венчал поединок, матч против азербайджанцев в городе Губа. Сонымен келесі боксшыларды таныстыруда Ричард Джонсон, швециялық азамат, Порто-Рико командасының сапында өнер көрсетуге құлшыныс білдірген екен. Есі бар, есік ашық. Айтпақшы, ұмытпай тұрғанда, естеріңізге салайыншы, осы Порто-Рикода мықты-мықты қаздары бар. Соның бірі Луис Пабон. Былтыр Монакода өткен Асуман Адам және Геннадий Головкин арасындағы бәсекеге қазылық еткен болатын. Биыл тағы да сол Луис Пабон Головкин мен Мюррей арасындағы жекпе-жектің рефери болып тағайындалыпты. Жай, Порто-Рико дегеннен кейін айтып атқанымыз ғой. Ал бұл әрине Ричардс Джонсон, швециялық боксшы қарсыласы қазір күресті. Біздің Василий Левит. Василий былтыр керемет бабында болды. Биыл да сол шамада секілді. Міне Стрельников қазір жеке қарамағын алды мекен, ертіп шығып жүр. Ал Стрельников осы Қарағанды жұртына жақсы таныс жерлестері сарыарқа боксының қазір Владислав Малышев бас қаз екендігін, рефери екендігін айтып қояйық. Бұл жекпе-жектерде бас қазда бар, супервайзер аталады ол туралы қазір. Ал Стрельниковтың мәселесін түбегейлі шешіп алайық. Шешкенде қандай таныстырып жатқанымыз ғой. Серік Сәпиевтің бас бапкер есте жақсы білесіздер ғой, бірақ иә мен Сәпиев секілді саңлақты жеткізген, жаттықтырған Стрельниковтерді де айтып жатсақ артық болмас. Марат Жәкеев. Марат Жәкеев те әлем чемпионатында, Азия ойындарында жүлделіп жүрген жігіттердің бапкері, Берік Абдрахмановтың бапкері, Әділбек Ниязымбетовтің бапкері. Міне бүгін Астана Арландарының бас бапкері ретінде еңбек етуде табысты, жемісті болып жатыр. Тырнауға болмайды, қайтып тұрады, қолғап барған. Ұрысуға болмайды, ұрыстануға болады. Бізге де керек сол, ұрысты қайтеміз, ұрыс керек. Әдемі бокс. Еңсегей бойлы қазір Ричард. Байқайық, бұл 91 килограмм салмақ дәрежесіндегі жекпе-жек екенін естеріңізге салайық. Василий Левит Рио олимпиадасына жолдама алғысы келеді. Жолдаманы бәрі алғысы келеді. Жаңағы Жәнібек те, анау Мардан Берікбаев та, Самат Бәшенов те, өткендегі жігіттер де бәрінің барғысы бар. Бірақ енді біз солай ойлаймыз бағаны. Левиттің соққылары мығым екенін өткенде ақ көрдіңіздер. Қазір Ричардс қаншалық түзеп береді, мәселе сол тұста ғана. Ал Левит жеңіледі деген көз басым соншалық сене қоймаймын. Қайта нешінші раундта бәсекені аяқтайды, сол маңызды болуы мүмкін. Өйткені тіпті Куба қабыландарында былтырғы әлгі білесіздер ғой, чемпиондар сыны есеңгіретіп жүретін рас жеңісті бермеді. Бірақ Левиттің өзі айтады, қараңыздаршы санаңыздаршы дейді кімнің ұпайы көп болғандығын. Оны да біліп отырмыз, іш сезеді. Кейде бір адым артқа қажет шығар, сондай да жолмен болсын, екі адым алға жүру үшін. Міне сол тұрғыдан келгенде ол ештеме емес. Таяқ жеген жоқ, ең бастысы шамасы жеткенше ұрды. Ай жоқ, кермарқан бар екен ғой, енді кермарқан қазір ұстап қалған сияқты Ричардсты. Бірақ соққы жасалды, оны қайталап көргенде көз жеткізетін боламыз. Ал қазір тағы да сол бірінші раундтан бастап соққы жұмсау жөн деп таныған сияқты Василий Левит. Міне анау араларыңызда болуы мүмкін ғой, сәл кешіктім ба, Жәнібектің соққысын көре алмай қалдым, боксына қана алмай қалдым ау дейтіндер бар ғой. Тойтыптың қалай бокс өскен деп
Мен сондықтан да біздің түсірілу тобы, түсірілу тобы режиссерлар үзінділер ұсынуды жөн көретін сияқты. Мына бәгі қапан тастай салу бұл не үрдіс екенін өткенде бір айттық қой деймі. Қатты соққа алған кезде ақылды боксшы қапан тастай салады екен. Сол кезде сәл үзіліс болады, еш жинауға оңай, өздері айтады боксшылар. Сабағанында таяқ жегенде. Міне сол қапа түскеннен ақ қауіптене бастаймын өз басым. Соны Василий Левитте білетін сияқты. Әй, болды, болды, керек емес. Тоқтату керек, болды, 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 болды. Қапа түскеннен ақ қорықтық қой. Жетеді. Міне Порто-Рико. Дауыл дейді. Дауылда туғандарды, ауылда тұратындар, міне ауылда тұрғандар қазір сабасына түсірген сияқты. Қинап қайтеді, тағы да қапа түсіп кетті, оның жуғандан не пайда, құдай өт. Тоқтата салатында жекпе-жек қой, Серік Сәпиев те соны жазып отыр ма, біреу көйтіп айтып отыр ма. Бірақ жекпе-жек жалғасуда Василий Левит қазір тағы да байқап қарап қояды, өкімет түсі қайсыды дегендей, бауырға соққысы да бар сияқты. Бірақ осы тұста гонг Ричардтың пайдасына деп есептейміз. Міне Джонсон жаман құлады. Сарыарқа жұрты боксшы өлке, боксты өркендеткен қазақ боксына бірнеше саңлақ берген, саңлақ қосқан, жүлде алған чемпионаттарда. Қарағандыны айтып отырмыз міне. Осы бір тұста екпеткен айттық қой, қайталағанда көреміз деп. А жоқ, бұл әгі екпетінен түсірген, соқ жасалған түсірген. Оның қалдында да әгі керім арқан ұстап қалып дедік қой, енді 10-да 9 көбірек бірген сияқты әрі жетісті. Снять, вернее, все вопросы победителей. Василий Левит, 26-летний боксер из Костанайской области, но решил продолжить бой. Его соперник Ричард Джонсон, шведский боксер порториканских ураганов. Что касается нашего боксера, то в прошлом сезоне он, можно сказать, в одиночку тащил этот эту весовую категорию до 91 килограмма. Поэтому нужно искать ему замену. Ведь не так давно был дисквалифицирован его коллега Алмат Сиримов. А может выступить в этом весе и Антон Пинчук из сборной Казахстана, но он пока задействован в турнире APB. Так что Левит пока дувается один в этой весовой категории. У него это блестяще получается. Как я уже говорил, в Азербайджане он не оставил шансов Рахилю Мамадли. В этом же выиграет у Ричарда Джонсона. И вопрос в том, в каком раунде выиграет Василий Левит, чемпион Азии 2009 года. На время он уходил в тень, о нем забыли, но Левит триумфально вернулся в прошлом году, проведя 6 поединков, стал вторым в индивидуальном рейтинге своей весовой категории. И был бы, наверное, не против встретиться с чемпионом в этой весовой категории Савоном. А наиболее яркая победа в прошедшем сезоне – это над азербайджанским боксером Абдуллаевым. Эта встреча очень понравилась болельщикам, и Левит выиграл в блестящем стиле. Сам Василий говорит, что легких боев не бывает, поэтому в каждом поединке он затрачивает необходимое количество сил. Вот сейчас упал Ричард Джонсон. Секундирует сейчас рефери. И посмотрим, продолжит ли встречу Джонсон. Пока с ним все нормально. А бой продолжается. Идет второй раунд. И порядка полуминуты еще боксировать обоим спортсменам. Поставил цель Левит попасть на Олимпиаду. Думаю, что
у этого боксера все может получиться. Смотрите, какой бокс сейчас демонстрирует Левит. И уже в третий раз падает его соперник. А Джонсон снова секундирует. А рефери, и все. Поединок завершен. Василий Левит отправляет в нокаут своего соперника. Со счетом 5-0 Астана Орландс выигрывает в сегодняшнем матче против пуэрториканских ураганов. Бізге ғой е, бірақ осы Ричард Джонсонға екінші раунд керек пе еді? Бірінші соққыдан ақ белгілі болған секілдеді оның шамасы шарқы дегендей. Міне. Бұл Левитте нең бар еді құлыным дегенге келтірді де қойды Ричард Джонсон. Тағы да қайталап айтайық, біздің түсіру тобымыз, режиссерымыз қазір жекпе-жектерден үзінді ұсыну жөн деген тұжырымға келіпті, несі бар көрейік. Әдемі бокс кеші өтті Сарыарқада, Қарағандыда. Міне, Қарағанды халқы да бақытты екен, ә? 10 кездесу, бәрінде жеңіс. Василий Левит. Дұрысақ. Василий Левит. 2048 секунд. А екінші раундта. Екінші раундтың 2048 секундында. Осылайша кезекті жекпе-жегін өткізді.